Германия Қазақстан мұнайына қызығушылық танытып отыр. Қаңтар айында еліміз немістерге сынақ ретінде қара алтынның алғашқы партиясын жөнелтпекші. Әзірге бұл жоспар ғана. Кеше Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басшысы Мағзұм Мырзағалиев Германияның бірқатар лауазымды тұлғаларымен келіссөз жүргізген. Тараптар Қазақстанда қара алтынды немістің Швед қаласындағы мұнай өңдеу зауытына жөнелту мәселесін қарастырыпты. Ресми хабарламаға сенсек, Бундестаг депутаты Кристиан Герке Дружба мұнай құбыры арқылы Қазақстаннан шикізатты тұрақты түрде импорттауға қызығушылық танытқан. Елімізде кетер емес көрінеді, тек алдымен келісімшарт пен техникалық мәселелерді шешу қажет.